Семейдің қазандықтарындағы барлық жөндеу жұмыстары 15 тамызға дейін аяқталуы тиіс. Қаламызға жұмыс сапармен келген Шығыс Қазақстан облысының әкімі Даниал Ахметов жауапты тұлғаларға осындай тапсырма берді. Аймақ басшысы жылу беру нысандарының келесі жылыту маусымына дайындығын тексеріп, кеңес өткізді. Қаланы жылумен жабдықтау жүйесін жетілдірудің негізгі міндеттерін атап өтті. Аймақ басшысының ақпаратынша қаланы жылумен қамтамасыз ету мәселесін шешуге 2 миллиард 600 миллион теңге бөлінді. Ғаббасов қазандығында 36 гигакалорий жылу тапшылығы байқалады. Жөндеу жұмыстарының нәтижесінде жылу нысанының қуаты 17 гигакалорийге артуы тиіс. Келесі жылы қосымша ыстық су қазандығын орнатып, қайта жаңғыртудан кейін қазандықтың қуаты 20 гигакалорийге артуы керек. Дефицит по городу 163. Қала бойынша жылу тапшылығы 163 гигакалорий. Биыл біз оны 90 гигакалорийге төмендетуіміз керек. Қуаттылықты тағы 40 гигакалорийге арттырсақ, онда іс жүзінде жылу тапшылығы мәселесін шешіп қаламыз. Бірақ жоғары техникалық және коммерциялық шығындарды жою қажет. Бізде жылу жеткілікті. Орталық қазандығында жүргізіліп жатқан жұмыстар болжам бойынша нысанның қуаттылығын 24 гигакалорийге арттыруы тиіс. Келесі жылы жоспарланған қайта құру шаралары жылу тапшылығын толығымен жоюға мүмкіндік береді, дейді мамандар. Жоба қосымша ыстық су қазандығын орнату арқылы қазандықты кеңейтуді қарастырады. Шілде айында жоба әзірленбек. Облыс әкімі қайта құруды келесі жылға қалдырмай, осы жылдың соңына дейін аяқтауды ұсынды. 35-ші кварталдағы қазандық үшін жылу қуатының тапшылығы 21 гигакалорийді құрайды. Ағымдағы жөндеуден басқа мұнда да қосымша ыстық су қазандығын орнату жоспарланған. Жалпы жөндеу жұмыстары бірнеше кезеңде жүзеге асырылады. Біз сақтағышты ауыстырып жатырмыз. Бұл жұмыс қазірдің өзінде аяқталды. Қондырғы орнатылды. Екеуін алып тастап, екі қондырғыны қойдық. Содан кейін жылытқыштар ауыстырылады. Қазір монтаждау жүргізілді. Оны ауыстыратын келесі айдың соңында жоспарланған болатын. Бірақ біз келесі аптада орнатуға тырысамыз. Әрі қарай 3 дана сорғылар ауыстырылады. Ең бастысы, біз екі қазандықты да жөндеп жатырмыз. Ал РК-3 қазандығындағы қайта жаңғыртудың екінші кезең аясында 277 миллион теңгеден астам қаржы игеріледі. Жалпы мердігерлер барлық жылыту нысандарындағы жұмысты 42 айына дейін аяқтауы қажет болған. Алайда аймақ басшысы барлығын жеделдетіп 15 тамызға дейін бітіруді тапсырды. Одан әрі облыс әкіміне жылу коммун энерго кәсіпорнының егжей-тегжейлі талдауы, техникалық және коммерциялық шығындардың себептері ұсынылды. Жылу коммун энергода жылу энергиясының өндірістік қабілеті жылына 1,5 миллион гигакалорияны құрайды. Оның ішінде жүзеге асыру қуаттылығының көлемі 990 миллион. Жалпы шығын 553 мың гигакалорийді құрайды, яғни 36%. Оның ішінде техникалық ысырап 269 мың гигакалорий. Нормадан тыс әрі есепке алынбаған коммерциялық шығындар, яғни жылу қуатын жоғалту 283,9 мың гигакалорий құрайды. Немесе компанияға 1,5 миллиард теңге шығын келіп отыр. Жалпы қала бойынша жылу қуатының шығыны 36% құрайды, деді облыс әкімінің орынбасары. Бұл шығындар ең алдымен тозығы жеткен 12 шақырым жылу жүйесіндегі ақаулардың салдарынан және есеп беру мен бақылаудың жоқтығынан туындап отыр. Нам необходимо наладить гидравлический режим. Бізге гидравликалық тәртіпті ретке келтіру керек. Бұл үлкен инвестициялардың қажеті жоқ. Ол біздің техникалық міндеттеріміз. Екінші мәселе техникалық ысыраптарды жою. Бұл құбырлардың ашық тұстарын қалпына келтіру, өлшеу құралдарының болмау және басқа да технологиялық мәселелер. Ең бастысы коммерциялық шығындарды жою қажет. Бүкіл қаланың жылу мәселесін шешуге бағытталған 1,5 миллиард теңге дұрыс жұмсалуы керек. Бұл жерде жылу коммунэнерго басшылығы, қала әкімі бұл мәселемен айналысуы қажет. Бұл өте маңызды мәселе. Сіз, Нұрымбет Аманұлы, осы даулы мәселені реттеп шешімін табуға тиіссіз. Әкімнің айтуынша қабылданып жатқан шаралар оң жағалаудағы жылу тапшылығын айтарлықтай азайтуға, сондай-ақ сол жағалаудағы жылу энергиясының профицитін 2 есеге арттыруға мүмкіндік береді. Даниал Ахметовтың айтуынша, бұл 200 гигакалорий оң жағалауға жіберіледі. Бұдан кейін аймақ басшысы перинаталдық орталықтың нөмір 2 корпусында болып, балаларды оңалту орталығы мен ерте араласу орталығының жобасымен танысты. Оның ашылу мерзімі ағымдағы жылдың 4-ші 90-ына жоспарланған. Облыс әкімі мұнда қажет 105 миллион теңге бөлуге уәде берді.
Биылғы жылы біз ең алдымен алыс аймақтардағы және бұрынғы облыс орталықтарындағы перзентханаларға арналған көптеген жабдықтармен қамтамасыз етеміз. Сондай-ақ өте маңызды бағыт 0-18 жасқа дейінгі балаларды оңалтуға басымдық беріледі. Бұл біздің тұңғыш президенттің қоры арқылы жүзеге асырылады. Сонымен қатар біз басқа ғимараттағы жұмысты 4 аптаның ішінде аяқтаймыз. Ол перинаталдық орталық ретінде жұмыс істейді. Оған жабдық сатып алынды. Сондықтан бұл бағыт бізде бар. Бағдарламалық мәселелерге сәйкес келеді деп айтуға болады. Сондай-ақ сапар барысында өңір басшысы Найманбаев көшесі бойында 1844 жыл салынған ескі ғимарат мәселесіне нүкте қойды. Оны бұзбақ болған жеке меншік иесінің әрекеті жұртшылықтың алаңдаушылығын тудырған болатын. Даниал Ахметов жақын арада ғимаратқа арнайы мәртебе берілетіндіктен оның бұзылмайтынын мәлімдеді. Аймақ басшысы ғимараттың бастапқы сәулеттік келбетін сақтай отырып жөнделетінін атап өтті. Бердібек Қармай, Сәуле Байғалиева, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.